Арнамызға қосылған әр көрерменге таң нұрлы болсын. Таң шолпан бағдарламасы өз жұмысын Алматы студиясынан арқарай жалғайды. Қайырлы таң, қымбатты көрермен. Бүкіл әлемде бейбітшілік ұранымен Ұлы Жібек жолы аясында көшпелі көрме бастау алған болатын. Осы жоба бойынша Париждегі Лувр музейінде өткен әлем балаларының сурет көрмесінде Қазақстан және қырғызстандықтардың да туындылары қойылды. Әлемге әйгілі Лувр музейіндегі көрмеге қай өнерпаздарымыздың туындысы қойылды. Қонақта бізде кескіндемеші Қазақстан суретшілер одағының мүшесі, мәдениет қайраткері Болат Хамзин ағамыз. Аға, қайырлы таң, қош келдіңіз. Саламатсыздар ма, қайырлы таң. Бүкіл қазақ еліне дейміз, қайырлы таң. Қайырлы таң, аға, біздің көрермендердің таңы бүгін осындай әдемі керемет туындылармен атайын деп тұр. Жаңа енді әріптесім екеуміз керемет жолтай жаңалықты жеткіздік. Енді Ұлы Жібек жолы көрмесі деп жатырмыз, иә, көшпелі көрме дедік, жылжымалы көрме деп жатырмыз. Бұл көрме туралы өзіңіз толығырақ айтсаңыз, қандай туындылар қойылды, кімнің туындылары қойылды? Луврға барғанымыз, Луврда көрме жасағанымыз бірінші негізі былай басталған болатын. Біз Жібек жолы аясында ата-бабаларымыздың рухтарына бағыштап осы Жібек жолымен Алматыда үлкен көрме жасадық, кішкентай балардың көрмесін. Содан ары көзге түсіп, бізді ассоциация культурной дипломатии Асыл Тажмұратов деген кісі бар осы Алматыда. Сол бізді байқады да, соның кейін бірігіп жұмыс істейік, давайте мына баларды шығарайық деп көтермеледі. Сонда бірлесе бір жұмыс болды, иә? Иә. Сөйтіп бізге бара-бара Қырғызстан қосылды. Қырғызстан қосылды, Жібек жолы демекші, бізде Жібек жолы көрмесі жылжымалы көрме ол. Бірінші Алматыда бастадық, енді бізде Қырғызстанда, ары Өзбекстан кетеді, Таджикистан, сонан кейін ары Баку кетеді. Біз негізі Реджеп Эрдоган, қырғыз президенті, мына бес мемлекетті біріктірді. Қазақстан, Өзбекстан, Таджикистан, сондай мемлекеттер. Сонан кейін біз қазір негізгі шығып жатқанымыз Өмірбек Қамшыбеков деген кісі, генеральный секретарь ассоциации түркіязычных стран. Сол кісіге хат жазып жатырмыз. Біргейік, жұмыс істейік. Біздің кішкентай балалар осы сіздің жолдарыңызбен келе жатыр, Жібек жолымен. Бұл көрме, аға, балаларға қандай мүмкіндік береді сонда? Сіз айта беріңіз, мен суреттерді көрсете отырайын, қойылған. Қайсы суреттер қойылды? Бір-бірлеп беріп отырсыңыз. Бір-бірлеп, қай жерде спорт. Балаларға қандай мүмкіндік сыйлайды, аға, бұл? Спорт тақырып. Бірінші біз Пекиннен бастағанбыз. Қыстың күні, қыстың январ, қаңтар айында. Мінекей, спорт тақырыбын. Лувр музейіне қазақ балаларының туындылары қойылғанға дейін Қытай елінде, Бейжің қаласында олимпиада ойындары өткен болатын, қысқа олимпиада ойындары. Сол олимпиадаға қазақстандық суретші балалардың туындылары сол олимпиадада көпшілік назарына ұсынылды. Мінекей, қазір Назеркенің қолында. Осы олимпиада ойындарындағы көрме Луврға жол ашты, аға, иә? Біз содан бастадық, деді 30-50 жұмыстай қойылды. Келесі одан ары Пекинде, Бейжің қаласында. Аманжол Ғайша, 16 жастағы жасөспірім екен, иә? Пекин қаласында ең үлкен таблода әлем көрді бұны. Сол олимпиада кезінде көрсетіліп Пекинде. Серікбай Еркежан дейді, 14 жас. Дәл қазір, қымбатты көрермен, осы менің әріптесімнің қолындағы суреттер Париждің Лувр музейінде еуропалық өнер сүйер қауымның назарына ұсынылған жұмыстар. Бұрын соңды, қымбатты көрермен, бұл өте үлкен бір қуанарлық жаңалық, себебі бұрын соңды Луврда, Париждегі Луврда атақты қазақстандық суретшілердің жаңа жасөспірім балалардың еңбектері қойылмаған. Оған дейін, аға, біздің бір қазақстандық отандасымыз, иә, сіздің әріптесіңіздің көрмесі болды. Иә, көрмесі өткен болатын. Иә. Айтыңызшы сол туралы. Так, сонген Пекинде болғаннан кейін, Пекин кішкене дамыған ел бізге айтты. Қазақстан балары өте күшті болды, жақсы өтті. Суреттері керемет екен. Біз енді дайындалыңыздар,
біз ары Луврға келісім шарт жасап жатырмыз, соған қоямыз. Дүниежүзілік әлемдік көрме болады. Соған дайындалымыз деп, соған дайындалып, бізде облыстар, Қазақстан облыстары негізгі жұмыстар. Мынау кәдімгі бір. Бұл балалардың туындылары. Серия болып тұр, керемет. Аға, жаңағы сұрағыма қайта оралғым келіп тұр. Осы Луврдағы біздің бүлдіршіндердің суреті қойылған көрмеге жол ашқан тағы адам бар ғой. Сол кісіні айтып өтсеңізші. Так, біз қая есімде жоқ, жаз айы Қапшағай қаласында халықаралық симпозиум болды. Оған қатысқан тұсауын кескен Ерболат Төлепаев деген кісі болатын. Ерболат Төлепаев деген кісі өзі Қазақтан бірінші шыққан суретші Луврда жеке көрмесін қойған. Сонда ол кісіден кейін мен үлкен сахнада сөйлеп айтқан болатын. Аға, біз сіздің жолыңызды қуып келе тұрмыз. Мына Қазақстан өсіп келе жатқан балалары осы Луврға Құдай қаласа жетеміз деп айтқан болатын. Мына көрдіңіз бе, Құдай бар екен. Құдай өзі аузына салған екен. Где-то жарты жылдан кейін біз Луврға қатыстық. Керемет. Болат аға, енді өзіңіздің жеке шығармашылығыңызға және бүгін студиямызға арнайы алып келген мына бір жұмысыңызға тоқталып өтсек, балалардың шығармашылығын насихаттаймын деп жүріп, өзіңіздің мына жұмыстарыңызды, шығармашылығыңызды ұмыт қалдырған жоқсыз ба? Жоқ. Бұл бірінші очередь осы ғой, негізі творчество болмаса балаларда балалар болады ғой енді. Бұл өзің творчествам. Ана жерде жұмыстар бар ма тағы? Атауы қандай аға? Бұл Шабыт деген суретім. Шабыт. Бұны Омарбеков Байтұрсын Ешжанович, председатель Союза художников болып тұрғанда сол кісі айтқан болатын. Бұны біз Қастеев музейге болмаса Астанадағы көрме залына аламыз деп. Бұл енді Құдай қаласа бір орны бар өзінің. Негізгі мен жұмыс істейтін тақырыбым ежелгі қазақтың тарихы. Және осы бағыттағы еңбегіңіз бағаланып, андай түрлі алғыс хаттар, сертификаттар өзіңізге ұсынылған екен, иә? Иә, бұны мен бұны Қазақстанда Жамбыл негізгі Жамбыл облысын әлемге көрсеткенмін, Жамбыл облысының тарихын. Соған шыққан реклама болатын, Парижден келген. Мінекей, мына жерде де барлық бүгінгі сұхбатқа түбегейлі дайындалған біздің қонағымыз көріп тұрсыздар ғой, барлық суреттерін, сертификаттарын, барлық нүгені ұмытпай алып келіпсіз. Рахмет айтам сізге. Біз де көрсетуге тырысып жатырмыз сіздерге. Бұл енді ағамыздың алып келген материалдарының бір бөлігі ғана, құрметті көрермен. Және ағамыздың қолындағы суретті назерке алсаң, бұл жерде фотода Болат ағамыз өзінің шәкірті Жұлдыз Сүлейменова деген қызымызбен бірге түскен екен. Жалпы бұл Жұлдыздың ауыз толтырып айтар жетістіктері көп, иә? Болат аға, өз аузыңыздан естісек. 4 жыл, 4-5 жыл бұрын зейнетке шықпай тұрып, мен қазір зейнеткермін. Талғарда қазақ-түрік лицейде сабақ беретінмін, дәріс бергенмін. Өздеріңіз білесіздер, мұғалім дарынды баланы байқаса, сразу ерекше қарайды оған. Мына осы қыздым Сүлейменова Жұлдыз Түркия елі конкурс жариялады бүкіл әлемге. Сонда 76 мемлекет қатысты дүниесі бойынша. Содан мына қызымыз бірінші орын алды. 76 мемлекеттен. Бұл үлкен жетістік қой аға. Осы маған түрткі болды да, движение, стимул берді десем болады. Осы қыздың арқасында осындай дәрежеге жетіп отырмыз. Келесі де осы қызды ерте келіңіз сұхбатымызға. Иә, сұхбатымызды қорытындылауға жақындап келе жатырмыз. Мына бір жұмысқа тоқталып өтсек, иә? Ерекше ұнап отыр. Иә. Атақты жазушы екен. Шыңғыс Айтматовтың неке бейнесі. Бұл фотоны салған біздің бүгінгі қонағымыздың ұлы кішкентай кезінде, иә? Қазір ол да үлкен жігіт болған шығар. Ол қазір мүсінші Түркияда бітіп келді оқуын. Уәлібек деген балам. Бір қызым суретші, ол да дизайнер. Мына балам мүсінші, график. Не деген қиял.
Ага, енді сіздің шығармашылығыңызда бөлек бір төбе, және қоғамдық жұмыстарыңызды атқарып жатқан көп екен. Еліміздің осы сурет өнерінің дамуына жалпы осы бағытта біраз еңбектер атқарып келе жатырсыз. Арғарай жалғасын таба берсін, және осы шәкірттеріңіз үмітіңізді ақтасын. Қазақтың сурет өнері халықаралық деңгейге, әлемдік деңгейге көтеріле берсін деген тілегімізді білдіреміз. Сұхбатымыздың қорытындысы ретінде көпшілікке, көрерменге өзіңіздің айтарыңыз болса. Тілегіңіз болса. Тілегіміз не тілейміз? Балар дарынды, қазақ елі өсе берсін дейміз, дарынды балар шыға берсін. Біз әрдейім дайынбыз көтеруге, көмек беруге, әлемге шығаруға. Қазақтың балар дегенім, ол түкпір ауыл-ауыл балалары, дарындылар негізі ауылдан шығады. Иә, сұхбатымыздың басынан бастап айтып жатырмыз. Өңір-өңірдегі, ауылды жерлердегі балаларды танытқым келеді, дамытқым келеді деп. Рахмет аға. Аман болыңыз. Бүгін уақыт тауып келген сізге алғыс. Енді дарынды балалар демекші, біздің студиямызда тағы да өнерлі дарынды жігіттер бар, иә? Иә, қымбатты көрермен, біз бағдарламамызды ары қарай Әгугай деп аталатын керемет әнмен жалғастырамыз. Оны орындайтын Медет және Ақсұлтан дуэті Таңшолпан бағдарламасының төрінде тамаша әнді қабыл алыңыздар.